Сәлем достар, сіздермен бірге меруерт атақты болған Милка десертімен бөлісетін боламын. Бүгін сіздермен алдымен бисквитін дайындап аламыз. Жұмыртқаларға қантымызды салып, толықтай ерігенше миксермен араластырамыз. 2-3 есе көбейгенше араластырамыз, тоқтамай. Үстінен алдын ала жылытылған жылы сүтімізді құямыз. Үстінен сұйық майымызды құйып, тағы да араластырамыз. Какао, ұн, разрыхлительді бірге салып, араластырып, сұйық массамыздың үстіне саламыз. Миксердің ең төменгі жылдамдығында араластырамыз. Осымен біздің қамырымыз дайын. Дайын болған массаны формаға құямыз. Қатты қалың емес, 1,5-2 сантиметр болатындай. Алдын ала қыздырылған пешімізге 175 градуста 15 минутта пісіріп аламыз. Ал достар, енді кремімізді жасауға кірісейік. Кремімізді дайындауға сүтіміздің үстіне 2 желток салып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Жақсылап тұрып араластырып, үстінен қант пен крахмалды қосамыз. Тағы да араластырып, барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Орташа отқа қойып, массамызды қою болғанша дейін тоқтамай араластырамыз. Түсі кішкене сарғайып, қоюлана түседі. Бұл уақытта тестамыз пісті, шығып шарып суытып қоямыз. Заварной крем қоюланғанға дейін араластырып, қоюланғаннан кейін газдан шығарып, басқа ыдысқа салып қоямыз, суытып. Бетіне пищевой пленканы бетіне тигізіп тұрып жабамыз. Арасында ауа қалмау керек. Енді ганашымызды дайындауға кірісеміз. 2 түрлі шоколадты видеода көріп тұрғандай водяной банаға ерітіп, жақсылап ерітіп араластырып аламыз. Үстінен жылы сүтімізді құйып араластырамыз. Жақсылап тұрып, барлығы бір консистенция болғанша араластырамыз. Ганашымыз дайын болды. Шетке алып қоямыз. Енді қамырға кірісеміз. Қамырын бөліп қолмен, видеодағыдай. Толық суығаннан кейін бөліп, ұсақтап майдалап бөлеміз, видеода көріп тұрғандарыңыздай. Мен осында 2 формочканы қолдандым. Арасына банан қоссаңыздар негізі дәмді болады. Менде банан болмағандықтан клубника мен клубничный джемді қостым. Кремнің қалған бөлігін жасаймыз. Сливкиді тоңазытқыштан алып, салқын сливкиімізді миксердің көмегімен араластырамыз. Біраз тұрған заварной креміміздің үстін венчикпен араластырып, біркелкі етіп, жаңағы сливкилардың үстінен қосамыз. Екеуін біріктіріп, алып жақсы крем шығады. Бұл кремнің аты пломбирный крем деп те атайды. Дәмі балмұздаққа өте ұқсайды. Дайын болған кремді кондитерлік мешокқа салып алғанымыз ыңғайлы болады. Видеодағыдай дайын болған кремімізді үстіне жағып шығамыз. Біркелкі етіп. Бұның үстінен жаңа дайын болған ганашымызды құямыз. Шоколадты массамызды. Үстін әсемдеуге неше түрлі заттар өздеріңіз қолдана берсеңіздер болады. Банан, клубника, малина.
өздеріңіздің фантазияңызға байланысты. Соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Лайк, подпискаларыңызды аямаңыздар. Менімен бірге болыңыздар. Дәмін енді айта алмаймын. Өте тәтті, жұмсақ, күшті трайфл болды.